Сегодня был очень тяжелый эфир. Люди просто вот так вот наизнанку выставили меня какой-то обманщицей. Но моя правда есть правда. Вот что я могу сказать. Ладно, когда все 30 участников против тебя, одной, оказывается, оправдаться никак нельзя. Очень сложно. Я думаю, что мои люди по-любому мне верят. Вот. Ғалымжанмен сәл бір таныстық тоқтағаннан кейін жақсы араласып кеттіңіздер ма? Қалай болып жатыр? Сыйластықта танысып тоқтаттық қой. Дос болып қалдық. Дос болған сіздерге комфортнее сияқты, иә? Кәдімгідей сөйлесіп, күліп ойнап кеттіңіздер. Перизат, сіздің фаворитіңіз кім ханзадалықта? Bir адам айтыш керек па? Иә. Ну не ғой. Нұрсұлтан. Иә. Нұрсұлтанды қолдайсыз? Нұрсұлтанды қолдаймын. Я всегда поддерживала, буду поддерживать. Көмектесіп жүрсіз ба? Жоқ, мен Ғалымжанмен таныста жүргенде сөйлеспедім ғой. А так, если помощь нужна, көмектесемін, иә. Енді бір Нұрсұлтанға қарсылас кімді көресіз? Әлде Нұрсұлтан... Ғалымжан ғой. Нұрсұлтан енді бір жас қыздардың крашы ғой енді бұл. Ханзада осы Нұрсұлтан болады деп жатқандар көп. Сіздің ойыңызша қалай болып жатыр? Аллардың менмендігіне таңғалдым. Мен үшін не деген тәкаппарлық деймін да, тәкаппарлықты ұнатпайтын мен Алла. Андай, сендер маған сай емессіңдер, типа соперник емессіңдер дейді да. Болмайды ғой олай. Отыр ғой просто алдарыңызда деген сияқты. Я мен еш нәрсе жасырмаймын, дайындық үстіндеміз, Аллаға шүкір, я. Тыныш жүріп әйтеуір бәрін ұйымдастырып дайындалып жатқанымыз. Жалпы жігіттерден ең бір қатты дайындалып жатқан біреу бар ма? Лайк аласың ба? Пока бір. Білмеймін енді, бәрі тығылып сөйтіп дайындалып жүрген шығар, а так қатты дайындалып жатқан ешкім көріп тұрған жоқпын өзім. Араларында бір соперничество пайда болды ма? Ешкімге бір идеясын айтпай, по-любому пайда болады. жасырып. Иә, пайда болады ол нәрсе. Мен өзім ондай нәрсені ешқашан жасырмаймын, бірақ та. Сіздің бір реквизитіңізді біреу тығып кетсе не істейсіз? Тығып кетсе? Ондай болмайды, себебі мен арнайы командамен жұмыс істеп жатырмын, кәсіби мамандармен. Сол себепті әрқайсының Сіз кәдімгідей команда жалдап жүрсіз, иә? әрқайсының өзінің бір жұмысы болады деген сияқты. Реквизиттарға жауап беретін, болмаса арттағы массовкаға жауап беретін. Дайындық енді кәдімгідей болып жатыр. Аллаға шүкір. Үлкен командамен жұмыс жасап жатсыз, иә? Режиссері бар, барлығы бар. Онда сізден міндетті түрде бір ешкім күтпеген нәрсе күтеміз. Сізге сеніп жатқан ел деген көбейіп жатыр. Сенімдерін ақтаймын ғой, ақтаймын. Ақтайсыз ба? Дайындық жақсы болып жатыр менде. Шүкір. Қолдаушылар бар. Қолдаушылар бар, сеніп отырған адамдар бар. Енді не істеймін? Тек қана бізден дайындық болды. Настроем бәрі жаққа кетті қазір. Кешеден бастап настроем бәрі сол жақта қазір. Ешқандай депрессияға уақыт жоқ. Уақыт жоқ. Депрессия дегенде авиарежимге оқып қоясың да болды ғой, ары қарай шаба бересің ғой. Балдар дайындалсын, бәріне сәттілік қой. Өзіме жеңіс тілеймін де мен. Конкурент көрмеймін ешкімді. Сіздің дайындығыңыз мықты? Жақсы дайындалып отыр. Шүкір. Осылай ханзадада өзіңіз. Ал өзіңізге қарсылас көретін жандар бар ма? Қарсылас көрмеймін ешкімді. Ешкім. Анау келесі жылы ханзада тапсырады ғой. Сол кезде мен тапсыратын боламын ғой. Бұйыртса дейінші, Құдай қаласа. Сөйтіп отыр, арманда отыр мен. Арманда бір мақсатым болу керек. Мақсатым сол, арманына жету. Қайырлы кеш. Нағара даже свет ұстамайды, көрдің бе? Вообще свет жоқ. Бізде қараңыздар, район бойынша свет жоқ. Аренада, біздің Утада жалпы свет жоқ. Отырсыз ма? Свет жасарда. Сонымен біз қалаға қарай шығып бара жатырмыз, зарядкамыз өшіп жатыр. Саған лама беріп өзіме монтаждым. Давай. Районда свет жоқ. Осыған айтсам, анау резко толып кетті ма дейсің? Иә деп. Свет жоқ қой дейсің. Сол. Қайырлы күн, достар. Баршаңызға. Қоштан шастыр, наверное, да. Бізде ұйқы жоқ. Бізде сол үйге жаңа Қосаяқтың телдарын алып келгенбіз, сыйлыққа берген. Соны қыстап қосып, енді размерін айта алмадым енді. Деу оны кәдімгідей. Сөйтіп отырып, дораманы қосып, сөйтіп Майкош кола ішім келді деді. Сөйтіп ерінбей 5-ші этаждан түсіп магазинге келді. Жасқан осы магазин істеп жатады осындай уақытта әйтеуір. Қазір коламды алып
дорама көріп жатамыз. Кайф осы ғой негізі отбасылы өмірде ше. Бәріне бігерсін пайда тұр. В общем, магазин кіріп шықтым. Коламды алып шықтым. Енді бір қызық айтайын. Енді есіктің алдына кірейін деп жатсам жауып отыр екен. Ё-моё дегенсің ғой. Сөйтіп барып салшылар танып, Фархат аға кіре беріңіз деп. Дегенсің ғой. Сөйтіп қолымды алып шықтым. Сөйтіп магазиндерді жапты. Осындай кезде күшті да, танып қалғанда деп қаласың. Анасына пайда істеп қалады тұр осылай. Все. Я домой. К жене. Не ищи меня в клубе, я в спортзале. Тірліктердің бәрін бітіріп, Наватқа келдік. Ой, Наваттың енді чайы, тамағы, суши, пиццасы. Первый, второйын сағым келдім. Қазір көптен бері көріспегелі достарым келеді. Достарымды бүгін Наватқа шақырдым. Ерекше отырыс ойын деп тұр. Әңгіме айтып, ішіміздегіні шығарып, сонымен күнді қорытындылайтын боламыз. Аллаға шүкір, бәрі жақсы. Нават.